Ошондой Казакстан Республикасы парламенти мажилиси жана маслихат депутаттарын сайлоого катысты улуттук арна тилшилери саат сайын акпарат таратып жатыр. Өңүрлөрдөгү жана чет элдеги тилшилер ар сааттын башында эң соңку жаңылыктарды көрүүгө сунат. Казирде әріптестерім тикелей байланышка чыгып тур экен, сөз тизгин берсек. Әріптестер, Рахмет студия. Сағат 20:00-де барлық сайлау учаскелерінің жабылатыны белгілі. Дегенмен орталық сайлау комиссиясының жұмысы мұнымен тоқтамайды. Себебі батыс өңірлердегі учаскелер әлі де бірнеше сағат жұмыс істейтіні белгілі. Орталық сайлау комиссиясы қорытынды брифингті сағат 22:00-ге жоспарлап отыр. Қазақстандықтардың қазіргі ақпарат бойынша сайлауға қатысу белсенділігі өте жоғары. Бұл статистикада алдағы бірнеше сағатта әлі өзгеретіні анық. Ал Алматыдағы жағдай қандай екен? Әріптесімізден білейік. Кеш жарық Алматыдағы 600 сайлау учаскесіндегі дауыс беру жаңа ғана тоқтатылып, бюллетендерді санау басталды. Сайлау процесін халықаралық және отандық байқаушылар таңнан бері бақылады. Ендігі сөз кезегін Семей қаласындағы әріптесіме берейін. Ержан. Кеш жарық қазіргана облыста 478 сайлау учаскесі өз жұмысын аяқтады. Өңірде 416 мыңға жуық сайлаушы бар. Күні бойы олардың көпшілігі өз таңдауын жасады. Ал сайлау комиссиялар болса, дауыс санау жұмысына кіріскен. Қазір мен сөз кезегін Қарағанды облысындағы әріптесім Руслан Нұрланұлына беремін. Қалғанша Қарағанды облысында да сайлау өте жоғары деңгейде өтті. Өңірде 654 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Мамандардың сөзінше, олардың барлығы да сайлау тәртібіне сай жабдықталған. Ал Түркияда сайлау әлі жалғасуда. Хайдос, саяси науқан қалай өтуде? Қайырлы кеш, Руслан. Я Стамбулда қазір кешкі сағат 5-тен асты. Дауыс берудің аяқталуына әлі 3 сағаттай бар. Дегенмен осында тіркелген азаматтардың басым көпшілігі өз таңдауын жасап үлгерді. Стамбулға көршілес Бурса, Сакария қалаларынан да дауыс берушілер арнайы келіп саяси науқанға қатысты. Жалпы Түркияда Анкара, Стамбул және Анталия қалаларында 3 сайлау учаскесі бар. Анадолы жерінде шамамен 4000-дай қазақстандықтың дауыс беру құқығы бар. Ал мұндағы науқанның қорытындысы жайлы алдағы шығарылымдарда толықтырып айтамын. Студия. Рахмет, әріптестер.